Ұлы жеңістің 70 жылдығына 70 игі іс марафоны жалғасуда. Жауынгер қаны жабырқаған ана жасымен келген жеңістің мән маңызы, игілікті шаралар өткізілген сайын артып келеді. Бейбітшілік бесігін сыйға тартқан қарт жауынгерлер бүгінде айрықша құрметке бөленіп бір жасады, бір марқайды. Шымкент мемлекеттік мұражайы ұйымдастыруға мүдделі болған жеңістің 70 жылдығына арналған шара алдымен қазақтың аты аңызға айналған қаһарман батыры Бауыржан Момышұлының ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсімімен бастау алды. Отты жылдардың естелігін тебіреніп, егіле айтқан қарт майдангерлермен сұхбаттың әсіресе жас ұрпаққа берер тағылымы мол. Өйткені бұған дейін тек суреттің көріп, қаһармандығын кітаптан біліп өскен оқушылар бұл жолы атақты Бауыржан Момышұлының көзін көргендермен терең дидарласты. Баһадүр батырдың образын елестеткендей болды. Мен Бауыржан Момышұлыны 1948 жылы январда Шуарада Бурный станциясында бірінші рет көрдім. Ол кісі өлгенде қайтпас қайтар өте ерекше тұлға еді. Бұндай тұлға біздің енді қазақ сөзіне бар ма жоқ па оны мен айта алмаймын, бар ма жоқ па. Жеңіске жету үшін өз өмірлерін қиған батыр бабаларымызды біз ешқашан да ұмытпаймыз. Оларды құрметтейміз және оларға бас иеміз. Маңызды шара бұдан кейін Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіндегі дөңгелек үстел мәжілісіне ұласты. Оқ пен от ортасынан аман оралған қарт жауынгерлер мәңгілік ел ұландарына бейбіт заманның қадірі мен қасиетін терең пайымдауға үндеді. Қанды қырғындағы қасіреттерді айтып, қиындықта мойымауға, ауырлықта қажымауға шақырды. Оқуда бейбіт тіршілікте де қиын болған нәрсе кейінгіде жемісін беретіндігін айтты. 227 қор, 312 мыңнан астам құжат бар. Сол 199-шы коллекция Ұлытан соғысына арналған. Бұл қорымызда біздің 50-ге тарта осы облысымыздың ардагерлердің құжаттары сақталып келе жатыр. Бұл жыл бұл кісілер туралы біз жылда үлкен мақалалар жібереміз. Брошюралар жасалады. Бұл кісілер біздің мұрағаттың қорында сақталғандықтан бұл кісілердің есімі еш уақытта ұмытылмайды. Сол кездегі кеңес одағы құрамына енген халықтың ержүректілігі мен төзімділігін паш ететін жеңіс тарихта мәңгі қалады. Батырлардың көзсіз ерлігі жас ұрпақтың жадында жатталуы үшін де мұндай шаралардың маңызы айрықша. Нұргүл Тапаева, Ерлан Тұралиев, Олжас Байтуов, Оңтүстік ақпарат.